Елбасының жаңа жылдық құттықтауын Ұлы Отан соғыс ардагерлеріне тапсыру шарасы Сыр өңірінде жалғасын тапты. Облыс әкімі Қызылорда қаласындағы 5 майдангердің шаңырағында болып, президенттің сәлемдемесін жеткізді. Елбасына қара бұлт үйірілген 1941 жылы Кеңесбай Қали Самарқанда сарбаздар сапына қосылды. Ол сол жерде атты әскер корпусында эскадрон фельдшері болып қызмет етті. Арада жыл өткен соң Мәскеу түбіндегі майданға түседі. Атты әскерменен Москваның түбінде немістерге қарсы шабуыл жасағанда адамдардан гөрі аттан көрілген зорлық көп болды шырақтарым. Оқ деген кезде ат мөрт құлайды, галоппен келеткен кезде. Сол кезде үстіндегі адамдар оқ тимей-ақ мойнына үзіліп, сөйтіп неғылады. Сондықтан аттаскердің мынау механизированный соғыстың уақытында аттаскердің қажеті жоқ екен деп біздің бәрімізді жаяу әскерге айналдырды ғой. Кеңесбай ақсақал Мәскеу түбінен Берлинге дейін жаумен жағаласып жеңісті жақындатты. Соғыстан кейін шекара шефінде борышын өтеді. Бейбітшілік жолында қолына қару ұстаған сыр жауынгеріне жаңа жыл қарсаңында елбасынан құттықтау хат келді. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев тапсырма берген Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне менің атымнан өздерінің үйлеріне барыңдар, сәлемдеме хат жазып дайындап отырмын. Аталарыңа қолдарына тапсырыңдар. Жоғары қолбасшы ретінде сіздерге тапсырма беріп отыр. 70 жылдықтың тойында бір қатарда болайық деп. Кеңесбай қария ұлт көшбасшысының сыйымен сәлемдемесін қуанышпен қабыл алды. Ізге іске шын ілтипат білдірді. Елбасына айтарым, мың бір емі рахмет. Айтып атқан сөзі бәрі халықтың қамы. Көп халықтың басын қосқан единственный мемлекет біз. Вот. Сондықтан бәрінің ауыз біршіліктері бір болып елге мәкен болсаңдар, іш кімсендеріне соғысып, айтарым, келешекте мынандай сұрапыл соғыс болмасын. Майдангерлердің өмір жолы өскелең жасқа өнеге, жастық ғұмырын соғыс шалмаған ардагерлер ерлігі ел жадында мәңгі жаңғырып қалары сөзсіз. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда.